Өзге ақпарат. Ақпарат саласының үздігі төс белгісін төске тақты. Қазақстан Республикасы Ақпарат және Қоғамдық Даму Министрлігінің арнайы атағы Оңтүстік телеарнасының тілшісі Гүлсанат Қалмырзақызына табыс етілді. Бақтағы еңбегі еленген әріптесіміздің осылайша мерейі өсіп үздік атанды. Марапат алып марқайған әріптесімнің еселі еңбегімен қуанышын Нұрсұлтан Мұхамеджан сөз етеді. Ақпарат айдынына 15 жыл уақытын арнаған Гүлсанат Қалмырзақызы рас көрерменнің көз аймын айналды. Талай жанның түйткілді мәселесін көтеріп, түйінін тарқатты. Қара шаңырақта өзіндік стилімен ерекшеленіп, түрлі марапат пен алғысқа бөленді. Соның бірі, әрі бірегейді дәл осы ақпарат саласының үздігі төс белгісі болды. Бірақ бұл маманға болдым-толдым деп арқаны кеңге салудан гөрі, жауапкершілік пен шалқар шабыт сыйлапты. Өзінің шеберлігін арнау ұжымының бірлігінен тауып, қолдау көрсеткен әріптестерім деп білді. Осы еңбекті елеп, ескеріп, мені осы құрметке лайық деп тапқан менің ұжымыма, менің ұжымның басшылығына алғысым шексіз. Бұл маған ғана беріліп отырған марапат емес, менің телеарнам Оңтүстіктің барша қызметкерлерінің еңбегі деп білемін. Елге тілерім індетпен күресу жолында жеңіске жетіп, жер бетінде вирус жойылды. Енді біздің адамдар бұл аурумен ауырмайды деп сүйіншілетіп жеткізуді нәсіп еткен болсын. Әрине, еңбектің еленгені жақсы ғой, бірақ сол биіктен көрініп үлкен дәрежеге жету жолында қаншама кадр сыртындағы ауқымды іс бар. Екі жақты сараптап, салыстырып қарап, шешімін дөп көрсеткенде ғана дайын материал жүректерге жетеді, үйлесімін табады. Бұқара мен биліктің алтын көпірі деген тәмсіл осыған қарап айтылса керекті. Осы жылдардың ішінде талай күрмеуі қиын мәселелердің шешілуіне оң ықпал еттік десек болады. Үйсіздердің үйлі болуына, күйсіздердің күйлі болуына, жолы жоқ тұрғындардың жолды болуына, мектебі жоқ елді мекендерге білім ордасының еңсе тіктеуіне ықпал етіппіз. Жауапкершілік жүктейді деген әріптесімнің сөзін бағамдап қарасақ, әлі талай жағымды жаңалықпен шешімін тапқан мәселе айтылары сөзсіз. Жетістікке жетіп, арна мерейін асырған Гүлсанат Қалмырзақызына қаламы мұқалмай, жазары таусылмасын деген тілек білдіреміз. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Руслан Тілеуберді, Гүлмар Жамолдадос, жаңалықтар.